Атырауда өрт қолданбалы спорт бойынша республикалық турнир басталды. Мұнайлы өңірге еліміздің түпкір-түпкірінен 10-нан астам команда жиналды. Адам жанының арашасына айналған мамандардың қарқынын тікелей эфирге шыққалы тұрған әріптесім Асланбек Шығыр баяндасын. Асланбек, қайырлы күн. Өрт сөндірушілер мен құтқарушылар арасындағы бәсеке қалай өтіп жатыр? Қайырлы күн, Марал. Арма, қадірлі көрермен. Әрекі бүгін Атырауда өрт сөндірушілер мен құтқарушылар арасында өрт қолданбалы спорттан республикалық турнир басталды. Біз қазір Самалық шам ауданындағы нөмірі 13-ші өрт сөндіру бөлімінде тұрмыз. Мұнда барлығы 10 ерлер командасы, 8 әйелдер командасы келген екен. Барлығы 161 маман бүгін бақ сынайтын болады. Енді республикалық турнирдің алғашқы күнінде әйелдер командасы мінекей жарысты бастады. Оларға енді жүктеліп отырған негізгі тапсырма, мына менің артымда тұрған оқу жаттығу мұнарасының екінші қабатына шабуыл сатысымен көтерілу керек. Оларға жүктелген тапсырма міне осы. Жаны нәзік демесеңіз, мына құтқарушы қайратты қыздардың қарқынына қазір куә болып тұрмыз. Енді әйелдер командасы жарыс аяқтағаннан кейін, түстен кейін ерлер командасы осы менің артымда тұрған оқу жаттығу мұнарасының төртінші қабатына шабуыл сатысымен көтерілетін болады. Одан кейін ертесіне кедергілері бар 100 метр жолақтан өтуі тапсырылады. Одан кейін үшінші күні мұнайшы орталық стадионында өрт эстафетасы өткізіледі. Жалпы енді әр төтеншелік, әр оқыс оқиғада, әр төтенші жағдайда сақадай сай болу керек. Бұл төтенші жағдайлар деп қызметі. Сондықтан олардың үнемі шынығып жүру оларға берілетін негізгі тапсырма. Енді олар өздерінің шеберліктерін шаршы алаңда емес, қызыл жалынмен арпалысып жүріп, алысып жүріп көрсетеді. Енді олардың шынығып жүруі олардың негізгі жұмысы деп білеміз. Жалпы бұл республикалық төртінші турнир шын мықтыны анықтайтын болады. Енді байқау осы турнир қорытындысын алдағы уақытта ақпараттандыратын боламыз. Әзірге мендегі бар ақпар осы. Марал, сөз өзіңде. Рахмет. Атыраудан студиямен тікелей байланыста болған әріптесім Асланбек Шығыр. Хабарымызды жалғастырамыз.